Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Кәмшат. Бүгін сіздермен осындай кешкі немесе түскі асқа тез оңай жасап жіберетін тағам түрінің рецептімен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін қараңыздар. Тағам өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Осы тағамды жасауға қажетті ингредиенттерді төменге описанияға жазып қалдырамын. Ең алдымен осындай орташа көлемдегі пиязымызды ұсақтап турап аламыз. Осындай кішкентай көлемдегі кәдімізді, яғни кабачкиімізді турап аламыз. Бұл кабачкиді ұзынша етіп, соломка түрінде турап шығатын боламыз. Барлығын осылай турап аламыз, және де сәбізімізді күштеп өткізіп аламыз. Тауықтың төс етін, менде бұл жерде 350 граммдай тауықтың төс еті, соны ұсақтап 4 бұрышты етіп турап шығатын боламыз, және бұны біз алдағы уақытта маринадтаймыз. Бұл маринадтауға өзіңіз ұнататын жаңағыдай дәм қосарлар дейміз ғой, дәмдеуіштерді қоссаңыз болады. Тұз мен қара бұрыш және паприка, одан бөлек тауыққа арналған вегета дәмдеуішін қолданамын. Мен сіздерге де осы вегета дәмдеуішін қолдануды кеңес беремін. Бір рет алып қойсаңыз сізге біразға жетеді, және ол өте осы тауық етіне өте жақсы дәм береді, және үйлесімді болады, өте дәмді болып шығады. Көбіне мен осы тауықпен жасалатын тағамдарды маринадтаған кезде сол вегета дәмдеуішін қолданамын. Барлығын дәл осылай видеодағыдай турап алатын боламыз. Ыдысымызға салып, маринадтауға кірісеміз. Бұғымызды маринадтаймыз. Себеміз. Кішкене осы қаламыз қолданып болады. Мен жерде қара бұрыш және паприка. Және мен айтып өткендей вегета дәмдеуіші өте дәмді болып шығады. Араластырып жүреміз. Табамызға май құйып, көкөністерімізді қуырып аламыз. Бірінші осы пиязымызды салып қуырамыз, үстіне сәбізімізді саламыз. Мен сәбіздің жарты бөлігін ғана қостым, себебі өте көп мөлшерде күштен өткізіп қойыппын. Оны келесі тағы бір тамақтар жасаған кезде қолданатын боламын. Осылай сәбіздің жарты бөлігін қуырып алып, одан кейін үстіне кәдімізді салдым туралған, және барлығын жақсылап араластырып, үстіне татымына қарай тұз және қара бұрыш салып араластырдым. Бес минуттай қуырып аламыз, сосын отты өшіретін боламыз.
осындай бір лавашымызды алып жаямыз және үстіне барлығын көкөністерімізді, қуырылған көкөністерімізді жайып шығамыз. Жұқалап барлық жеріне жететіндей етіп жайып шығамыз. Менде лаваштың сопақша түрі, шеттері сәл қалыңдау болғаннан кейін мен ол жерлерін кесіп алып тастадым. Егер сізде дөңгелек формасындағы лаваш болатын болса, ол өте жұқа болады. Оның шеттері қалың болмайды. Сондай лавашты қолдануға кеңес беремін. Болмаса осыны осындай түрінде де қолдансаңыз болады. Осылай қасықпен толықтай жайып шығамыз. Және де үстіне осындай маринадталған тауық етін толықтай осы көкөністердің үстін жабатындай етіп жазып жайып шығатын боламыз. Лавашымызды ақырындап рулет секілді етіп орап шығамыз. Міне осылай орап алғаннан кейін бірнеше бөліктерге пышақпен кесеміз. Бірдей бөліктерге кесуге тырысамыз. Мен 5-6 бөлікке бөлдім. Және де бұл осы бөліп алғаннан кейін духовкада пісіретін боламыз. Үстінен орысша айтқанда заливка дайындаймыз. Пісіретін табамызын кішкене майлап аламыз. Осылай щетканың көмегімен жан-жағын және түбін майлап аламыз да, осы рулет секілді кескен лавашымызды осылай дәл видеодағыдай етіп қойып шығатын боламыз. Енді мана айтқандай заливка дайындайтын боламыз. 100 грамм айранымыздың үстіне 2 қасық қаймақ қосамыз. Және де 2 жұмыртқа қосып, үстіне тұз саламыз. Және де барлығын жақсылап араластырамыз. Міне осылайша бізде заливка дайын болды. Енді осыны рулеттеріміздің үстіне құйып шығатын боламыз. Рулеттердің үстіне қарай құюға тырысыңыздар. Мен біріншісіне құйған кезде ол табаға қарай құйылып кетті. Кейін қасықтың көмегімен бетіне қарай құюға тырыстым. Бұл бізде осы тағамымыздың сөлді, яғни сочный болып шығуына әсерін береді. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Көбінесе отбасыда балалар жағы ұнатпай жатады ғой, ересектер жағында да осы кәдіні көбіне ұнатпай жатады. Сондай кезде осылай жасап жіберсеңіздер, тіптен білінбей де қалады деуге болады. Желініп қалатын, ешқандай да ысырап болмайтын тағам. 180 градуста 30-35 минуттай пісіретін боламыз. Міне біздің тағамымыз дайын болды. Ыстықтай ұсынамыз. Бірден тарелкамызға салып ұсынатын боламыз. Иісі деген керемет болып шықты. Біздің отбасымызға өте қатты ұнады. Сіздер де дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдырып, және де достарыңызбен, жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Кәмшат. Қош, сау болыңыздар.